Исәнмісіз, турдан тур эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдрединова бүгін программада. Республиканың сәләмәтлік сақлау министрлығында яңа жетекші. Бұл вазифаға кімні белгіләділер, хәм яңа жетекші алдында нендей борышлар тұра. Гүлназ Сәйфетдинова шул хақта. Түрлік башын кеміткен үшін район башлықларына президенттан шілте. Шулай етіп, бастырсалар, раз фикірлерегі сөзгәріре, раз фирмаларға 2017 жыл ауыл қожалығы үшін нелер білен істәліклі болды, хам бұйыл нелер күтәсі. Ләйсән Сабирова. Татарстан почтасының логистика үзәгендә эшләүчеләр шит ят посылкаларны ничек урлаганда тотылган. Все виновные будут уволены с предприятия. Тулырақ Айзат Шаймардан. Яратама, яратмыйма? Мин сезне бик яратам. Изге Вәли көненә қазанылар фикерін Фәризе Мәжитова тыңлады. Ана һәм бала ғұмырын сақлап қалғандар. Как бы со мной что было в машине, я вообще не представляю. Юл инспекторлары батырлығы хақында Айгүл Бәдрединова. Сүт бәйләрен килеу үшін Татарстан жетекшілігі Россия хүкуметі башлығына мұрәжиғат етешек. Бүгін ауыл хужалғы министрлығы коллегиясында ауыл хызмәтшәнләре Рөстәм Миңнехановтан шара күріні сұрады. Хәл жидди, қойбір районларда сетке бәйе 40%-ка қадар түшкен. Әлігі мәселе юғары дәрежеде хәл ителген орада қойбір районларға үз көрсәткішлерін анализдарға керек болашақ. Тірлік башын сүт жетештіруіні кеміткен үшін президент район башлықларына шілте білдірді. Кімдеріне хаталар үстінде іш күте. Ләйсән Сабирова. Қазан ярмеркәсендә бүгін ауыл көнем түрлі түбәкләрдән килгән жетештерүшілер тракторның да яңасын, комбайның да өзі ері тұрғанын тәкдім ете. Игіншілер әлі 70-ші иларда қойаланған трактор бұ, аның білән күні түні жер сукаларға бұла. Механизаторда қарап тұру үшінгіне керек. КПД у нас может повышаться потенциально до 1,7 раза. Жиылыш қырларында Татарстан қызметшенәрі президенттан 40-60 программасын сақлауыны сұры. Техниканы юғары кірімлі қужалықларғына яңарталы. Әліге көпләр юғалтуларыны соны. Ауыл қызметшенәрі ұзған елді наказыны өтәді. Рекордлы 5 миллион тонна икмәк жеді, хәм сыр жетіштіру көлемін арттырып, 1 800 000 тоннаға жеткірді. Әмә дәулет өз тарафынан тиешілі бәйеті мейті алмады. Сүт бәйләре 40%-ка қадар түшкен районнар бар. Олар шаң суға кешіктіргісіз қорарлар керек. Рүстем Нұрғалиевич, сіздің авторитет республика дәрежесі ондай мүмкіндік бере. Сізден ел президентіна мүрәжәғат ете өгізіне сұрайбыз. У нас будет совещание в Сочи с Дмитрием Анатольевичем. Я специально подойду. Надо не справку подготовить. Қазір Татарстан федераль жетекшілікке мұрәжәғат әзірлейшек. Президент ісі шималыны шетке шығармай, бірінші жиратта өз ауытларымызның қоятын артыруыны бұрыш еті. Мензәле, Арша, Кама, Тамағы, Тукай районларында сүт жетіштіру бұлай да кеміді. Бәйеті шейкен, малтуар саны кемейшек. Узған ел Әлмәт, Мүслем, Арша районлары хужалықларында мінгер башқа қадар кемеді. Әміне ола бұға Әлмәт бігілмәді, ес шәксі хужалыққа небары бишер сыйыр тұру келе. Бірінші мәртебе шулай етіп, бастырсалар, біраз фикірлері сөзгәріре, біраз фирмаларға жолда тұрыңыз, қайбір шақта уақытыңыз болғанда. Егер де бұл мәселе біле қызықсынсаңыз, бұл іште сізге сіздің ішіңіз оңай болар. Вы попадаете под критику. Ауыл хужалығы ұзған ел 5%-ка өскен 256 миллиард сумлық продукция жетіштірілген. Шуның ортасы 10 район тұрышылығы білен. Әміне Кама Тамағы, Шермішен, Меделеевск көпке қолыша. Это вот самая стыдная часть моего доклада. Зур дәулет ярдәме көрсәтілі, әуіз нәтижесіз ішімізді хауа базар шартларына сылтап қалдырабыз. Инвесторлар дәулет ярдәмінің ең зорын ала, әмма олар да оңай нәтиже көрсәтмей. Район ішінде тәләпшәнлікні һәм күзәтуіні арттыру сынғы оқиғалардан соң президент, прокуратура һәм ФАСқа азық тілікні сатып алу системасында тәртіп салуны тәләп етті. Бұл Россельхознадзор һәм ветеринария қызметлеріне де қағыла. Должны жестко проводить линию, чтобы порядок был. Значит, у вас желтая карточка. То, что в Лаишсумском районе произошло, это не красит вас. Бүгінгі базар шартларында кооперация системасын яңарту күн өзек мәселе. Аның үстінлігін Тукай райондағы яшылша жетіштірушілер бейлеген енді. Зур сетлеріні, торговый сетлеріні яшылша білін обеспечеттер үшін бізге біргеліп ұйышырға керек. Бұлғаны сатарға қойшақ түрелер рұқсат етмей балық бестесінден фермерні Қазанның Иділ бойы районынан бұрып қойтырғанлар дей. Приволжский районының администрациясы шығады, шердүрттер бір езігіттер келерді жоқтырып, нетіп. Ишоны штрафовайтылар ма? Штрафовайтылар, иә. Асхат Ахметович протоколларын даже көрсетті. Асхат Ахметович, нәрсе қорамайсыз бұл айбірін, ә?
Наказать надо этих людей. Я иногда утро и канны. Денис. Ахшаларын койтарсын. Әлігі ауылда қызмет қоқы орташа көрсеткішлерден түбен қола. Әуелді 6-3 бұл 20 миллиард сумға түшешек. Республика істеме 1 миллиард бірі. Әйін зор шығымнар ашлама хәм яғылыққа кете. Банклар 5%-лы кредит тәкдемете. Уқытырға да ойлы. Әтнеф, компания Таиф, господин Султеев Мандаши, Кабуддинов, Узекил Алмаған енді. Әтнеф, где у нас кто? Вот Мухаммедшин тоже не Маганов Килелма, важный начальник. Килмегаш штрафной балл бұларға. Таған бір сумға не істейлер енді. Үш сумға кеметерге деген бір өзілері келсе, үш сум біле қалалары енді. Қужалықлар ұрлық бән тәкмін етілген келесі еларға көші атырған фонд бұлдырға, кукуруз, күнбағы, шырапс кібігі зор ұңыш бері атырған культуруларға иқтібарын артырға тәкдем еттілер. Ләйсан Сабирова, Данил Филатов, Яң ғасыр каналы. Бүгіннен республика халқының сәлеметлігі соғында яңа кіші Ғаділ Вафин өз тілегі білен вазифасынан кетті. Президент Рүстем Миңнеханов указы негізінде яңа министр белгіленді, тармақ білен жетекшілігі төші Қазанның 7-ші шәһәр хастаханасы бас табибы болып ішлеген Марат Садыковқа йүкленді. Күн ортасында бүгіннен коллективқа тәқдим еттілер. Сәлемет яшау рәуішін пропагандалап, тармақны модернизациялауны алға сүрген ескі министрні нешік ұзаттылар, яңасынан не күтәләр? Гүлнәр Сәйфеддинова репортажында. Яңа министрні бүгін алқышылар білен қоршы алдылар мында тәжірибәлі табып 48 яшлік Марат Садыйков келді. Медицина дайырасында аны өз кіші дейлер. Ол бұл вазифада 5 ел ішілеген Ғаділ Вафинін алыштыра. Хочу поблагодарить Адель Юнусовича за ту огромную работу, которая была проделана. Ең бірінші проектларынан юғары технологиялы медицина өзәкләрі ашу. Оның шырында сәлеметлік сақлаушы жүрзенелері, оларының мәдет-техник базысы яңартылды. Ауылларда 410 шифап түзілді. Бұйыл тағын 40 тұрғызылырға тұра. Тірнекләндіру медицина салға кетті. Ашығыш ердім қызметінің үшін тезләту бойынша шаралар көрілді. Машина паркі ұзған илғынада 100-ге арттырылды. Вертолет, мотоциклларда қолланалар. Ширатларсыз қабыл еткен ашық езді табиплар. Дустана Сырхаухана Татарстан стандартындағы Ғаділ Вафин кіртті. Сырхауханаларын ремонтлау бойынша 2 еллік программы қобыл тілді. Мұна 7,5 миллиард сум ақша бөліне. Узған ел 75 объект түзіклендірілді, ел ақырыналар 197-ге жетешек. Еділ бойы федерал округында халықның ортуы бойынша ең юғары хәм үлімі бойынша ең түбен көрсеткішілер Татарстанда. Бұлар сізден башқа болмасы деді ол бүгін коллективқа. Те ценности, которые мы сформулировали, Хәр кім турында қайғырту, команда болып үшлеу, хәм уақыттан арта қалмиша көмілләшу, біз шул принципларға таянып үшлядік. Бұ башқа түбәклер білен шағыштырғанда Татарстанның үстінлігі шул юнәлішті өсішіні дәвам етерге керек. Ол сәлемет ешерге шақырды, хамыны өз өрнегінде көрсетті. Бүтін дүния машинадан баш тарту күнінде, мәселен, Ғаділ Вафин екі тәгәрмәшлі дустына көшіп отырды. Күн сайын дұрыс тоқлану, хәрәкәтләну, күнігілер ясарға үндеді. Балалар алдында да түрәләргә дә дәресләр бирде. Я говорю о тех продуктах, которые сегодня больше всего содержат пищевых волокон. Капуста, морковь, свекла. Сколько должен употреблять человек в день овощей и фруктов? Здоровый человек должен употреблять 500 граммов в день. Хызмәттәшләре Ғаділ Вафинны алқышлар белән ұзатты. Хызмәт дәуірінде Ғаділ Юнусович үзен юғары дәрәҗәдәге профессионал булған жетәкші иттіріп көрсәтті. Коллективта зор хөрмәт қазанды. Ғаділ Вафинның іші сәлеметлік сақлау тармағын өстіруге үнелтілген зұр хам қызықлы проектлар білен істеп қолаша. Көп шережденелар емартылды, федерал бюджеттан финансылар жәліп етілді. Республикада көп санда фәнни конференциялар ұзды. Татарстанға білгішілер келіп, тәжірибе үйренді. Яңа жетекші Марат Садыков алдында яңа бұрышлар қойыла, тәжірибәлі табып үшін тармақ яңа түгіл, шуңа үмітлер зор. Работа предстоит большая, планы намечены, от планов никто отступать не собирается. Марат Садыков қоластында 7-ші хастаханада 3000-ге яқын қызметкер ішілеген. Бұ ең заманша жиһазландырылған клиника. Күні түні медицина ярдәмі көрсетілі. Тәулік бойы операциялар бара, баш табибына уңыш тілеп ұзаталар. Аның шу қадар тұрышылығы, мен шушы хастахананы бұлдыру, шушы хастахананы ояққа бастыру үшін. Хәтті шушы мен 2 ел ішінде 12 қатлы хирургия бинасы түзіліп шығу да шулда жете тұрғандыр. Біз аның нешік етіп күн өтіні шушында үйіне де қойтмешім, мен шулай тұрышып үшілеп ергенін көрдік. Марат Наилович, это руководитель. Марат Наилович түгел хәм аңлайышлы етіп бұрыш қоя біле, хәм қол астындағы хызметкерлеріне шул мақсатларға ерішуде ярдәм ете тұрған күші аның
эшләу уңайлы болды. Алдағы үшін дә уңышлар тілейбіз. Марат Садыйқов абруйлы жетекшілерінің бірсі. Студент шақтан таныш аның білән. Министр болғанда хостаханаға баш табып етіп белгілеген едім. Нәтижелі іші тұрған кіші. Бұрышлар белгілі, мақсат бір, пациентлар мінфәғатті барынан да үстін бұлырға тейш. Бірге башлаған программалар дауам еттірілешек. Жиденші ғасахананың баштабы бүкін бұлыр әліге белгісіз коллектив яңа жетекші келуін күті. Гүлен Сайфы, Дзинова, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Посылкаларын оқтарғаннар бүгін Татарстанның ішкі ішлер министрлігі уәкілдері логистик почта өзегінің 6 қызметкерін қолға алды. Олар 2 миллион сомлық айбір ұрлауда шекленілі. Құқық сақшылар айтуынша, бірнеше кіші посылкаларды тіркеген шу қаның ішіндегі қиметлі электрон айбірлені алып барған. Бұл сенсацияға тең факт бойынша жинаят іші ашылған. Мұны неше ашықлағаннар? Почтаға ішке неше қалғаннар? Айзат Шаймарданов. Откуда? Зачем? Какой целью? Парни попросили забрать деньги. Бұл логистик өзегі қызметкерлерін тұтқарлау кадрлар. Аэропорт елінде аларына ішкі ішлер министрлігі уәкілдері тұқтата. Почтаның ек машинасында посылкадан ашып алған қиметлі техникларына алар логистик өзегінен алып шығып, өзіні кейтмекші болған дей оперативниклар. Сколько денег получил? Вообще ничего не получил. Сколько денег получил? Не получил ничего. Реально ничего не получил. Давай к машине двор. Қалған қызметкерлерінің логистик өзегінде тұтқарлылар полиция білдірген версия бойынша логистик өзегі қызметкерлері посылкаларына тіркеу ұзғанша ашып, ондағы қиметлі электрон техникаларына бұл планшет смартфонларына айрым орында қошырып соқлаған. Отнаға бір тапқар территориядан шығарып, интернетті сата тұрған болғандар. По факту кражи возбуждено уголовное дело. Урлау факты бойынша қазір жинаят іші ашылды. Көпме зиян келгенін есептейлер, әмма бұл 2 миллион сомнан да кемірек түгел. Біз қазір Татарстан почтасының логистика өзегі қоршысында басып тұрамыз. Мынаны көріңіз. Әңгенше бізіні журналистларына бина ішіне кіртмәділер бару тек шушында тұштағына территория ішінде түшіруге рұқсат берділер. Іш шында енді түннен алып күндізгі уақытқа қадар береді құлық сақшылары ішілей. Қазір 6 кіші сау ғасында оларының есенлерін әйтмейлер, әмі оралау үші, машина үрті үші, смені жетекшесі болуы білгілі. Бүгін логистика почты өзегінде 500 кіші ішілей. Татарстан почтасында жидді іш оралар көріләшегін әйттілер. Все виновные будут уволены с предприятия в отношении их руководителей. Барлық әйіпті кісілер де іштен азат етілешек, аларның жетекшілеріне дисциплинар шаралар көрілешек. Мұндай хәл башқа қабатланмасын үшін иминлікті күшейтешекпіз. Татарстан почтасының логистика өзегі 2018 жылының 30 январында толық күшіне іши бастаған еді. Бұл ең зор өзектердің бірі. Мұнда Россия бойынша ғана түгел, дүниядан да түрлі посылкалар қабыл етеді. Логистика өзегі Татарстаннан тыш Мария, Чуваши, Удмуртия, Самара һәм Ульяновск өлкәләренә хезмәт күрсәтә. Айзат Шаймарданов, Әмир Зайлышев, Яңа ғасыр каналы. Бұрынғы бұлғар Хәмзия отырау шәһәрінен келген туристлар саны соңғы жылдарда 20 тапқырға артқан. Былтыр олар белән миллионнан артық қонақ таныша. Бұл хақта Қазан Кремлінде хәйриешілер кітабының 8-ші томын тапшыру тантанасында хабар еттілер. Аны Яңарыш фонды ұйыштыра. Біздің ішшәнлік бүтін Россия жәмғияті үсішіне тәсір итер деген ышаныш бар еді. Һәм біз мұңа еріштік, дейді дәулет кеңшісі Минтимер Шаймиев. 8 жыл ішінде хәйриешілер кітабына 74 мың есім тіркелді. Бұл Татарстанның түрлі шәһәр һәм ауыл кішілері, Россияның 40 түбегінен Германия, Италия граждандары, түрлі милләт һәм дин вәкілдері. Бүгін тәртіп етілген 8-ші томға 6 мың кіші есімі язылған. Предприятия жетекшілері білен бірге ішшілер һәм лайықлы елдағылар. Мен барысына да өз құрметімді жеткерем, дейді Митимир Шаймеев. Сайлауда қатнашу үшін ұйыштырушыларын активлаштыруға керек. Татарстан Яңа ғасыр ижтимағи хәрәкәтінің көшме отырышында парламент рәйсі Фәрит Мұхаммәтшин шулай деп білдірді. Халықның сайлау хұқығы үтәлі үшін Яңа ғасыр хәрәкәті ағзалары Татарстанның ижтимағи палатасы вәкілләрі білән бірге күзетешек. Екі ұйышма арасында шындай ортақ шенлік турында келісу бар. Сираттағы отырышы оның бейік советі на көп кіне кішілер шақырды, көзі біздің актив кішілеріне, райондардан, шәһәрлерден, республикадан. Біз олар білен кеңесшілесіп, шушы сайлауны шиста еттіріп, закон негізінде өткерігі деген бұрыс қоямыз. Жиреба салынды. Бүгін Татарстанның өзек сайлау комиссиясында Россия президентіна кандидаттар орасына телевидение, радиода шығыш ясау һәм дебаттар үшін бұшылай эфир вақытын бөліштілер. Олар біздің каналда да ұзашақ 17 февральдан масы көлі мәғлімет шараларында агитация башлана. Бірінші дебаттар қойшан эфирға шығаша кандидаттарға көпі вақыт берілі. Барыс қақында да өзәл әлемі бұл. Жиребені қотнашушылар шоярудан башлады. Хәр бір солдында дистелеген конверт, оның ішінде номерлар, кім неченші болып шығыш ясой ашақ, дебатларының тәртібін енді барсы дамында қалетілі. Жиребеге 5 кандидат өәкелін, бірсі күзетушілерін жіберген Ксения Сапчак білен Сергей Бабуриннан келуші юқ. Біз бүтін кандидатларыны
средства массовой информации аша, ЦИК России вуинча аша, бетенестен бугун булачак жеребевка турунда информация аларга жибердик. Закон буенча алар килмәскә мөмкин. Алар өчен конверт сайлау хокукы үзәк сайлау комиссиясе әгъзаларына бирелде. Кандидат һәм сәяси партияларга бушлай эфир вакытын 9 телерадио тапшырулар оешмасы тәкъдим итә. Яңа гасыр каналында беренче дебатлар киләсе дүшәмбедән башлана. Мы предоставляем эфирное время бесплатно. Без бушлай эфир вакытларын Яңа гасыр каналы һәм Болгар радиосында тәкъдим итәбез. ТНВ-да ул кичке 6 туларга 10 минутта башланып, 7-нче яртыга кадәр булачак. Радиода 11 тулып 15 минутта башланып, 12 тулып 5 минутта тәмамлана. Сияси партиядан барушы кандидатларга үз-үзен тәкъдим итүчеләргә караганда вакыт күбрәк бирелә. Законда шулай язылган. Время, которое мы по жеребьевке получили, безгә туры килгән вакыт бик оптималь. Моны ышанычлы затларга бүленгән эш күләменнән чыгып әйтәм. Районнарга барырга да, дебатларда катнашырга да вакыт җитәчәк. Дебаты очень важны. Дебатлар безнең өчен бик әһәмиятле. Ул кемнең нәрсә өчен һәм ничек икәнлеген күрсәтәчәк. Эта процедура сама по себе демократична. Бу процедура бик демократик. Катнашучыларның барысына да тигез хокуклар бирә. Матбугатта агитация 17 февральдән башлана. Тавыш бирүгә 28 көн кала. Никаких претензий никогда не имели к жеребьевкам. Біздің бір қойшында жеребе солуға дәғуабыз болмады. Менімше мұнда бар да бик түгел өза. В дебатах буду участвовать я. Мен ышанышлы зотта түбек сайлау штабы жетекшісі де шуңа дебатларда өзім қотнаша шақман. Өзім турында енді айтам, что мен булам, это точно енді буду. Анда участвовать этим обязательно. Аннар карарбыз, нинди анда нинди тема. Дебатлар, шығышлар, агитация роликлары эфирда 17 мартқа тынлық күніне қадар дәвам етешек. Гүзәл Әлімова, Рәмзил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Россия халқы сайлауда актив қатнашырға жиына, мұны бүтін Россия халық фикірін үйрену үзәге ашықлаған. Сұраштырылушыларының 93% 18 мартта президент сайлауы боласын білі. Респонденттар фикірін бүтін ел бойынша телефон аша топлағандар. Оларның 80.4% сайлауға барам деп жауап бере, 10.9% әліге бару бармауын білмей, 6.9% сайлауға бармайын деп білдірген, халықтан сайлау бұялар да осы кім үшін тауыш берер едіңіз деп те сұрағандар. Владимир Путинні 71.5% хоплай, Павел Грудин на 7.13, Владимир Жириновскийны 5.15% сайлаушылар яқларға әзір. Терлеп пішіп монолит йорт үшін оғаштан орқаясылар Қозан тізіліш күлетінде WorldSkills чемпионатының түбек чемпионаты керлем. 5 команда бетон тізіліш үшләрі компетенциясында күшін аша. Егітлерінің дүния чемпионатын әлігі мүмкінлігі бар ма? Руслан Сындинов көріп қойтты. Секунд ішінде ағашын кейселер бір командада шығы іптәшләрі білән ұн білән ғын аңлашалар. 3 метрлі арқын яса үшін егітлерге бір-бірсін аңылап шығы мұхим. Айрат Сәләхіп бұяқтан меңа бәхіт елмайды деп шатлана. Біз ясадық ингрек каркасыны бәйледік арматурный. Шыннан аны формын, аңа формы ясадық тақтадан. Шыл арматурный каркасыны формаға қойып, бетон білән зәлеу айттык. Кесерге ауыр читен лобзик білән тоқырға кейте, ол тобуяққа кейте. 5 команда 3 күнде амында ярыша бардығы бұл 22 сағат деген сөз. Бір күнге егітлерге 7 сағаттан артығыра шарға тұры келі. Тәләпшен экспертлар үш барышын күзетсе, волонтерлар түбек чемпионатында қатнашушыларға ярдәм ете, томақлары кепсе ішерге су берәлер, шүплеріні мақсус сауықтарға ташылар, ләкін ярыш гүрләген мейдан ішіне кірге бүтінлі ярамай. Қарайдан қарағанда біккейін да түгіл. Қарап тұрған ғана жеңіл көріне. Әршіліп қарағаш бұл көріне дәрінде ауырлығы да бар дәрінде. Үшінің өз ауырлығы бар. Біз қарап та жереп алабыз, өзіміз көріп білебіз, қам екінші оғада шыла қатнашырға алла бірсі. Бетон түзіліш үшілері компетенциясы WorldSkills чемпионатында шақты яңан санала бірінші тапқыр әлі көттір бойынша яшылар. Узған ел октябр айында Абу-Дабида узған дүния чемпионатында қатнашқан еді. Ұлшағында Россия жиылмазы 4-ші орынны яулай. Первое – это безопасность. Иң бірінші жиратты қорқынышсыздық қағидаларының нешек өтелішін қарайбыз. Чүнкі электр жиһаздары білән сағышлау мүмкін, яшьләрнең сәләтіне дә бәя береміз. Қазан түзіліш күлиятіндә өтүші ярыш жеңүшләре ертәгә билгеле булачақ, ә иң лайықлар 2019 елда Қазанда WorldSkills дөнья чемпионатына юллама ала. Руслан Сындинов, Рәмзил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Мен сені яраттам, бір-біріңе мәхәббәт аңлату құшақ-құшақ шәшек бәйләме ойыншық бүләкләр бүгін ғашықлар күнін бәйрәм етәләр. Шәшек сатып алушылар ғадәти көн белән шағыштырғанда 5 тапқыр арта. Бұл көнне сәүдә үзәкләре, фитнес клублар төрледән төрле ташламалар вәғдә итә. Йөрәкле открытка, сувенирлар турында әйтәсе дә юк. Модадан қалмас өчен пешекчеләр хәтта ипине дә йөрәк формасында салган. Маркетинг сату алу әйләнешен арттыруы өчен сылтаумы, әллә шипшен ярату көнеме Фәрүзә Мәҗитова Казан урамнарын әйләнде. Бұл букетны бір ир-ат өзінің қатынына бөлек иттерге
Бүкінні иратлар сүйгенлеріне оқша қызған медийлер шешек кеветінде. Телефон, интернет аша роза лилиелерге заказларына кеше өк қабыл ете башлағаннар. Шешекке сұрау 5 топ құрартқан. Чтоб хатын қызларын таң бір қат моторлығын көрсәтерге, емшақлығын, чтоб шылай қытларға шушы бейрен білен. Кибетлер юрекли бүлекілер тәғдим ете. Оларның нинди гіне түрі юк. Мәхәбәтіңнен нинди тілді тілесен шул тілі оңатырға була. Валентинка, открытка, язулар десімі борда бар. Эш юрек мәселелеріне қоғылғанда бізнің қолық юмарт. Маркетологлар бұл бәйрәмнің яңа ел білен 8 март арасында сату бұшлығын тұтыру үшін мақсус ұйлап табылған бәйрәм деп атай. 14 февральда бүлек олу 1-1 орта. Конечно, это все было с подачи. Бұл бәйрәм сәудә тармағын активлаштыру үшін мақсус ұйлап табылған бәйрәм. Біздің жәмғиятке актив кіріп кетті. Көріп тұрабыз, бүтін нәрседе сатылы, открыткалардан алып, юрек формасындағы ипиге қадар алалар. Белгісілер шуңа ихтибар екен. Әгер элек ғашықларға бір-бірсіне «Апады яратам» деп әйтуде жеткен болса, қазір бүлекнің де сатылыраған шешек бәйләмлерінің де қиметлерегін сойлайлар. Чүнкі олар шында оқ телефонға түшіліп, социал шеттерлерді орын ала. Көресің, тұра бара, бүкін иқласылығын жүйіп, күз бұяуға қойтып қола. Нешек кіне болмасын, бүгінгі күн қабатланмас хисләрге бай. Валентинканы нәни балалардан алып үлкенерге қадар яза. Түрелерді ескермәт үгіл. Я всегда дарю подарки, я нам дарю подарки, это всегда остается секретом. Любовь – самое главное состояние человека в жизни, поэтому вот я всем желаю это чувство испытывать. Хочется пожелать, чтобы у всех была любовь в душе. Самое главное, чтобы он был рядом со мной, вот и все. Мы еще в ресторан вечером пойдем. Резина Житова, Игорь Романов, Иоостер канала. Қазандағы бір ғошық парның мәхәбәт жемеші дүнияға келуді үйхеде қызметкерлері де үліш күрткен. Бірнеше күнілік инспекторларға жеп қалігі әлігі. Юл ортасында бала табы башлаған онаны медицина учреждениесіне кетіріп жеткірге болуша. Бір ир қатының бала табы үйіртіна үс машинасында елтірге болған әмәзур бүкігі әлігі. Яқындағы патруль қызметінен ярдам сұрай пост табылуға қарамастан олар қоршы келмей. Бүгін бәбіне оларға еш әти білен бірге келділер. Әтінің де әнінің де оларға айтарсызы бар. Міне ол бәқітлі пар Альберт қам Наташы оларына 16 еш қазір қызлары Альбина туды сау сәлемет. Наташының юл ұртасында тұлғағы башланған күнні құрқыныш түшкібік іске түшірелер. Уақиға елға техникуму янында Несмелов урамында келіп шыға кешкі сағат 5-ші ярты урамда машиналар көп бүкі хасел бола. Бала тұру ертіна юл тұтқан әтек іші әлбәтті бұршыла башлай. Паника, страх, просто уже безысходность, не знал просто что делать. Кричать караул смысла нет сзади, и так жена уже кричит. Бәхетке ирак түгіл юхиде қызметкерлері кезу тұрған бола. Әти кіші машинасынан шығып, яннарына йүгіріп келе. Мужики, помогите срочно, жена рожает. Бір секундта ойлап тұрмыша, юлға қозғалалар. Увидев лицо отца Альберта в панике, естественно, мы даже не мгновение не задумывались. Жұмға күнгі бүкіні ерып, болашақ әти әне машинасына юл салалар. Отметку поставьте нам, превышение скорости, до роддома, жениться не успевает доехать. Бөтінісі жолына беріп бардылар, но бар қайбір водителер әлігіне отырған нұрға. Алар қаушылар жолды. Бұлай бір 5-7 минут барып жеттік. Мұндай хәлләр еш бола, бізнің ұрында хәркім болышыр еді дейлер. Бүгін сабыны бала тудыру ертіндан шығару тантанасына да алар бұш қол білен келмәді. Авто кәнәфей бөлек еттілер. Бік зор рахмет. Остальное мне просто. Сіздің? Иә, бік. Бік бәхет. Вторые роды, быстротечные. Как бы со мной что было бы в машине, я вообще не представляю. Кім біле, бәлкі сирена тауышына туған Альбина келешекте өзі де полиция де қызмет етер деп шаярдылар. Айгүл Бәдірдинова, Алмаз Зиядинов, Яңа ғасыр каналы. Әлігі шындай жаңалықтар еді, күндеріңіз оңышлы өтсін, есені мен ешегіз. «Триумф» – есть высшая награда. Тому, кто вкус победы знает. ООО «Акташинвестстрой» представляет новый жилой комплекс «Триумф» в советском районе Казани. Широкий выбор планировочных решений. Узнайте больше. 22 66 100.
Сапин. Ике. Ишле. 1 февраль. Хоза. 12-си. Алтынакай. 13-ші. Лениногор. 14-ті. Бүгілме. 23-ші февраль. Мәскеу. Космос. 5-ші. 6-ші. 7-ші мар. Хоза. 21-ші. 22-ші мар. Йоршалы. 28-ші мар. Түбән Кама. 20-ші апрель. Ижев. Татарстанның атказанған артисты Филюс Хахиров үр-яңа концерт программасы білен тезден сізнен шәқірді. 22 февраль Ижау, 23-ші Йоршалы, 24-ті Түбән Кама, 25-ші Әлмәт, 28-ші Оренбург, 1-ші март Самара, 11-ші март Қазан филармония. Камал театры тәкъдим итә. Зөлфәт Хәкимнең Киләева, Киләева суперкомедиясе яңадан сәхнәдә. Премьера 16-ші, 17-ші һәм 18-ші февральдә. Сейчас или дороже. В феврале берите Nissan с выгодой до 450 тысяч рублей. Узнайте подробности в автоцентре «Марка Казань». Звоните 4-5-3-1. Зимняя распродажа в салоне «Мехаполис». Скидки на норковые шубы до 50%. На все пуховики до 20%. «Мехаполис». XL 3 этаж. Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Держи! В феврале бери «Датсун» от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка». 4-5-3-7. Боли в суставах и пояснице? Но я узнал про аппарат «Алмак-01». Нужен, чтобы избавить от боли и вернуться к активной жизни. «Алмак-01» работает. Проверено. Выгодно купить сейчас. «Алмак-01» в аптеках «Вита» и «Вита-экспресс». В честь открытия официального дилерского центра Nissan Can Auto до минус 400 тысяч рублей на все автомобили Nissan. 100 литров бензина и регистрация в ГИБДД в подарок. За новым Nissan в Can Auto. Ты еще не знаешь? Стоматология на Восстании 105, металлокерамика от 2500 рублей и скидки на лечение 20%. Телефон для записи 560-99-22. Азина Авто удвоил выгоды на автомобили «Лада». Только в феврале успейте стать владельцем автомобиля «Лада» с выгодой до 100 980 рублей. Азина Авто. Минская, 1. Телефон 512-12-12. Ойдар, Алмаз, Юнусовлар, Игзетлер шоу-программы «Сваля бізді қунақта». Белка распродает все. Только сейчас норка от 40 тысяч, а мутон от 9 тысяч рублей. У вас будет шуба. Белка, Татарстан 7. Сәлеметсіз, хөрмәтле телевизор қараушылар, эфирда хава торышы чыгарылышы. Республикабызда хава шартлары нинди булуы турында кыска гына мәгълүматтан соң. Хава торышы чыгарылышының иганишесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Яраткан кешегезгә 14 февральгә шкаф купы менә дигән бүләк. Данил Мастер барыгызны гашыклар көне белән тәбрик итә һәм шул нисбәттән сезнең үлчәннәр буенча ясалган шкаф купыга 20% ташлама бүләк итә. Данил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн чыгышта аз булытлы һава, 8 градуска кадәр салкын. Республикабызда антициклон хакимлек итә, шуңа күрә көн кояшлы, аз явым-төшемле, төньяк-көн чыгышта да аяз булачак. Татарстанның төньягы Әгерҗе Минзеле Менделеевскийда көндезге сәгатьләрдә бераз кар явачак, 11 градуска кадәр суык. Жұма күні температура әлемі өзгермей, шулай да еуім түшімлер орта. Әпенжі шәмбі түнія күн батыш, орша құқмара болташта хава шартлары әлемі өзгермей, күн шулай құяшлы хәм сол күнша. Күния күн батыш бұлғар бұа шүпірәлді шулай ұңай хава тұрышы күтілі. Түнія күн шауыштан талған жел. Татарстанның өзәк районары Шистай, Нұрлат, Ақсубайда еуім түшімлер күтілмей, 13 градусқа қадар суық. Ел фасылары гіл яздардан ғына тұрмай, әлі қойшақ солқын жерлерді есәді халық айтымнары. Бұл жерлер бар етек табиғат тәгіне болсын еді. Баш қалабыз Қазанда күн ояз һәм қояшлы болашақ, 14 градусқа қадар солқын. Дүния күн шағыштан талған жел. Атмосфера басымы тіркіміш бағанасының 773 мм тәшкел етті. Хаваның шағыштырма шадымлылығы 78%. Жерінің магнит қаратыныш. Бүгінге хава тұрышы тұрында мінашылар, сізді мүлән мен Лесен Шарифуллин ойдым. Есенімен ұлығыз.